Бүгін солтүстік өңір үшін ерекше ыстық. Сынап бағанасы 40 градусын асты. Синоптиктер аптап ыстық әлі 2-3 күн болады деп болжап отыр. Мұндай күн райы облыста біраз жылдан бері тіркелмеген. Қазір термометр 40 градусты көрсетіп тұр. Бұл Ираннан жылы және құрғақ ауа массаларын келуімен байланысты. Салдарынан бірқатар өңірде аптап ыстық болып тұр. Жерге аспаннан бір тамшы тамған жоқ. Алдағы тәуліктерде ауа температурасы 33-38, кей жерлерде 43 градусқа дейін көтеріледі. Кейбір аймақтарда найзағай жарқылдап, желдің екпіні секундына 15-20 метрге дейін жетуі ықтимал. Городе Кокшетау максимум температура. Ертең Кокшетау қаласында ауа температурасы 42 градусқа дейін көтеріледі. 13 шілдеде сынап бағанасы аздап түсіп 30 градусқа дейін ыстық болады. Кей жерлерде жаңбыр жауы да ықтимал. Кей аймақтарда өрт қаупі жоғары, мамандар себепсіз сыртқа жиі шықпауға кеңес береді. Салтанат Сәрсенбайқызы, Дархан Мұжбаев, Темірлан Сәлемов, Көкше ақпарат.